Қазақстандағы фармацевтикалық зауыттар өз қуаттылығын жылдам арттыруда. Дәл осындай Шымкенттегі дәрі өндіруші ірі кәсіпорын жұмыс кестесін күшейтті. Фармацевтикалық алпауыттың R&D зертханасы қазіргі уақытта 51 жаңа дәрі-дәрмек жасап шығаруда. Олар әзірге отандық нарықта жоқ. Сондай-ақ зауыт пандемияның екінші толқынына дайындық кезінде антибиотиктер өндірісін де арттырып үлгерген. Тілші әңгімесіне зер салайық. Мына зауыттың білікті мамандары жаңа дәрі-дәрмектер жасап шығаруда. Жақында ол препараттар конвейерден шығады. Ең бастысы кәсіпорынның ғылыми зерттеу жүргізуге арналған төл зертханасы бар. Қазір уақытта біз әртүрлі генерикалық дәрілерді жасап жатырмыз. Бұл неврология, кардиология, терапевтиялық салаларға қажетті өнімдер. Енді әрбір азаматқа отандық жоғары сапалы дәрілерді сатып алу мүмкіндігі бар. Фармацевтикалық зауыттың импорт алмастыру ісі бұрыннан жолға қойылған, бірақ дәрі-дәрмектің негізгі шикізаты шетелден әкелінеді. Сейчас идет лучшая подготовка. Қазір біз екінші толқынға жақсы дайындықты бастап жатырмыз. Яғни бізден сатып алуды мемлекет жүргізіп жатыр. Қосымша тапсырыстар да жеткілікті. Біздің өндіріс алға жылжып келеді. Шымкентте компаниялардың бірі пандемияға байланысты медициналық арнайы қорғаныш киімдерін тігуді 40 есеге дейін көбейтті. Зауытта 120 адам үш ауысыммен жұмыс істейді. Олар жұқпалы аурулармен күрес кезінде киюге арналған арнайы киімдер мен медициналық бетперде тігуде. Біздің өндірістік цехте бір реттік және көп реттік қолданылатын арнайы қорғаныш киімдер шығарамыз. Көп реттік қолданылатын ол жаңағыдай несі мақтадан тігіледі, және бір реттік қолданылатын қорғаныш киім ол жаңағыдай нитканы материалдан тігіледі. Сонымен қатар дәкеден жасалған медициналық көп қабатты бетперделер шығарамыз. Сұраныстың артуына байланысты компания енді тағы бір өндіріс желін іске қосуға әзірлік жасап жатыр. Оған қажетті қондырғылар мен құрал жабдықтар сатып алынуда. Жаңа желі іске қосылған соң өндіріс қуаты қазірден тағы 2,5 есеге артады. Ал зауыттағы жұмысшылар саны 1000 адамға жетпек. Дайын өнім ішкі нарықпен қатар экспортқа да шығарылмақ. Нұрбек Байбосын, Нұрмахан Мұсатов, Нұрмахан Бекмұратов, хабар Шымкенттен.